Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда сыбаға мемлекеттік бағдарламасымен несие алған шаруалар үш айдан бері сенделіп жүр. Енді белгіленген мерзімде мал алмаса, фермерлер қазына қаржысын пайызымен қосып қайтаруы қажет. Облыс әкімі Ерлан Қошанов қыста жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қарды жауған бойды тазалап отырып керектігін ескертті. 21-ші ғасыр білім мен ғылымның дәуірі. Абай Құнанбаев атындағы Саран гуманитарлық техникалық колледжінде 2-ші облыстық әлеуметтік педагогикалық инновациялар жәрмеңкесі өтті. Қарағандыда мемлекеттік сыбаға бағдарламасымен несие алған шаруалар үш айдан бері сенделіп жүр. Фермерлер Ресейден ірі қара аламыз деп барғанымен асыл тұқымды сиыры бар елді мекендерден ауру шығып карантинге іліккен. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі рұқсат берген елді мекендерде барлық талаптарға сай келетін асыл тұқымды мал жоқ. Енді шаруалар белгіленген мерзімде мал алмаса, фермерлер қазына қаржысын пайызымен қосып қайтаруы қажет. Қыркүйек айында шаруа қожалықтары ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорынан 4% несие алған. Бұған дейін шаруалар Ресейдің Қазақстанмен шектесетін өңірлерінен еш кедергісіз ірі қара малын әкеліп жүрген. Алайда ол елді мекендерді еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі халықаралық стандартқа сай карантин деп шектеу қойған. Дегенмен министрлік рұқсат беретін өңірлерде асыл тұқымды мал жоқ. Россияда таяу маңның бәрінде карантин қойып тастаған. Жақсы-жақсы малдар бар, бірақ бізге кіргізуге рұқсат бермей отыр. Территориальный инспекция аймақтық. Енді соған көмек бола ма? Қанша алдыңыз сіз? Мен 23 миллион 760 мың алдым 45 басқа. Сонымен қатар ресейлік шаруалар да сиыр малына сұраныс көп болғандықтан ірі қараның құнын өсіріп жіберген. Ауыл шаруашылығы министрлігінің малды бағалаудағы ең жоғары бағасы 625 мың теңге, ал Ресейде асыл тұқымды сиырдың бұзауының өзі 700 мың теңгеден. Оған қоса жол шығынын фермерлер өз қалтасынан төлеуі тиіс. Министрлік шаруаларға Ресейде малды әкеліп беретін операторларды да бекіткен. Алайда ол операторлар осындай шу шыққаннан кейін хабарсыз кеткен. Басында кредит алғанда әртүрлі операторлар шыққан, қазір уже мынандай жағдайға байланысты операторлардың өзі бізбен сөйлескісі де келмейді уже. Сонымен қатар Қарағанды облысының малы ветеринарлық талаптарға сай, ауруы жоқ деп белгіленгендіктен экспортқа мал шығаруға болады. Сондықтан бұл өңірге вакцинаға қарсы келген малдарды әкелуге тыйым салынған. Ал оңтүстік және басқа облыстарда ондай ветеринарлық талаптар жоқ. Ол облыстарға ауруға қарсы келген малдарды сатып алуға болады. Бірақ та оңтүстік өңірдің шаруалары Ресейден әкелетін малдарын біздің облыстың үстімен алып өтеді екен. Ол малды әкетіп бара жатқандар жолда тоқтайды, тамақ ішеді. Сонда ол малдың ауруы болса сілекей ағады. Жолдағы елді мекендерде жұғып қалуы мүмкін дейді шаруалар. Ветеринарлық жаңағы талаптар шетелден өте қиын. Біздің Қазақстанның осы солтүстік өңірлеріне мал әкелуге жаңағы тыйым салынған өңірлер көп. Ал мал әкелетін өңірлер өте алыс. Сондықтан да бізге осы кәсіпкерлердің негізгі талабы осы жақын маңайдағы мал әкелуге қолайлы жерлерді ашып беру. Осы ветеринарлық облыстық инспекцияға осындай сауалдар жолдап отырмыз. Осы мен сыбаға бағдарламасы аясында 30 миллионға жуық ақша алдым. Қазір енді осы менде де шетелде малым келген жоқ әлі күнге дейін. Өйткені осы бағдарламаның аясында қиыншылықтар туындап тұр менде де. Аймағымыздағы 109 шаруашылық несие алса, соның 90% ғана Ресейден мал әкеліп үлгерген, қалғаны әлі сенделіп жүр. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасы сала басшылары мен фермерлер жинап жиын өткізді. Айтуынша бүгінде Германиядан асыл тұқымды мал әкелетін операторлар табылды. Бірақ та немістердің малының бағасы Ресейден қымбаттау. Дегенмен ол сиырлардың салмағы ауыр басатындықтан оны саудаға шығарғанда сол шығынды ақтауы тиіс. Ал оған фермерлер келіспесе, алған ақшасын пайызымен қайтаруы қажет. Нақты ала алмай іштеме келіспеген жағдайда ақшасын қайтаруға мүмкіндіктері бар. Екіншіден жаңа біз мынау облыс бойынша операторлық жұмыс істеп жүрген Евразия инвестициялары дейді, мысалы айтпесе Қызылтау БИФ деген жауапкершілігі шектеулі серіктестік мен ашылып, олар өздеріне 1000 бас мынау Германия мемлекетінен алып келмекші мен ойында. Сол жақтан сатып алған малға тек 2% ғана қосып, үстеме көтерме бағасын өздерінің пайдасына есебіне әкеліп беруге ұсыныс жасап жатыр.
кейбір шаруалар Еуропадан әкелетін малдар біздің таулы тас табиғатқа сәйкес келмейді дейді. Басқарма басшылығы облыс әкімдігіне мал құнын жоғары бағамен есептеу үшін хат жазатын боп келісті. Сонымен қатар Еуропадан мал әкелетін уақыт есептеліп, фермерлерге тағы қосымша мерзім беріледі. Сондай-ақ басқа да операторлармен келіссөздер жүргізіліп, қандай елден қандай тұқымды мал әкелуге болатыны жайында алдағы уақытта қарастырылады. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов қыста жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қарды жауған бойда тазалап отыру керектігін ескертті. Жергілікті және республикалық маңызға ие жолдардың қарын аршу, күтіп ұстау сынды мәселелер облыс әкімдігіндегі өткен аппарат жиынында талқыланды. Тротуары у вас, гололед на тротуарах. Ну, проверяйте еще раз. Только зима началась, уже проблемы появились. Осы мәселе төңірегінде аймақ басшысы Қарағанды қаласының әкіміне ескерту жасады. Ал Нұрлан Әубәкіров болса айтылған мәселелерге ерекше көңіл аударып, қар жамылғысы апаттар тудырмайтындығын жеткізді. Қар тазалау үшін 200 техника жұмылдырылып, қаланың негізгі жолдары тазартылған. Сонымен қатар Ерлан Қошанов қысқы кезеңде шалғай елді мекендер мен көлік қатынасын реттеуді басты назарға алып отыр. Осадки были, я всех акимов. Қыс мезгілінде ауыл аймақтарда көлікпен қатынау қиындық тудырады. Сол себепті осы мәселені шешуді қала және аудан әкімдеріне тапсырамын. Ал төтенше жағдайлар қызметкерлері мен жол көлік қызметінің полицейлері осы мәселелердің орындалуын қатаң түрде бақылап, мені хабардар етіп отырулары тиіс. Сондай облыс әкімі Әсем Жүнісбекованы жаңа лауазымға тағайындады. Бұған дейін Абай ауданы әкімінің әлеуметтік салалар мәселелері жөніндегі орынбасары қызметін атқарса, ендігі кезекте Қарағанды облысының жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына жетекшілік етеді. Әсем Қажыбек, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде сотта қаралатын әкімшілік істер көбейіп кеткен. Сондықтан дауласушы қос тарапты татуластыратын медиацияға мемлекетте ерекше көңіл бөлуде. Медиацияның артықшылығы қарсы екі тараптың аз уақытта мәселесін шешіп жарастыру. Осы мәселелерді аймағымыздағы медиаторлар өзара дөңгелек үстелде талқылады. Жиын барысында айтылғандай, бүгінде психологтар мен медиаторлар жұмыс жүргізіп жатқандықтан, жасөспірімдер мен отбасылық істерді сотқа жібермей, медиация арқылы шешу қажет. Сонда уақытта қаржы да үнемделеді, әрі адамның жүйкесі де текке тозбайды. Оған қоса медиаторлардың мобильді тобын құрып, кәсіби мамандардың тәжірибесін кеңінен насихаттап таратуда оң нәтиже береді. Сондай-ақ медиаторларға банктер мен тұтынушылардың арасындағы істерді жиі келіп түседі екен. Там законного права клиента на получение компенсации, причем банки в основном и не оспаривают эти претензии. Шараны ұйымдастырушылардың пікірінше, қазақ халқының дәстүрінде даулы мәселелерді елге сыйлы ақсақалдар мен сөзге шешен билер шешіп, жауласушы екі жақты татуластырып отырған. Болашақта осынау билер институтын жаңғырту қажет. Халық көп шоғырланған қалаларда кәсіби медиаторлар жеткілікті, алайда аудан ауылдық елді мекендерде білікті мамандар жоқ. Елбасы әлеуметтік институттардың бәріне медиацияны дамытуға тапсырма берген. Дегенмен ауылдық жерлерде медиаторлардың біліктілігі жетіспейді және мемлекеттің қолдауынан тыс қалуда. Сондықтан ауылдық елді мекендерде семинарлар жиі өткізілсе, медиацияның өрісі кеңейе түспек. Қазақстанда белсенді қоғам мүшелерінен тағайындалған медиаторлар мен кәсіби жекеменшік медиаторлар да еңбек етеді. Оған қоса медиаторлар қарайтын сотқа дейінгі және құқықтық істер де бар. Дауласушы тарап медиаторларды өздерінің қолайына қарай таңдайды. 2011 жылы медиация туралы заң қабылданған. Қазіргі таңда бұл заңға өзгерістер енгізілу үшін ережелері қайта қаралып жатыр. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жыл басынан бері облысымызда жол көлік оқиғасының салдарынан 16 бала қаза тауып, кәмелеттік жасқа толмаған 100-ден аса жасөспірім зардап шеккен. Осыған орай аймағымызда республикалық жол көлік оқиғасында жарақат алған балаларға көмектес қайырымдылық акциясы өтуде. Шара аясында арала жекпе-жектен спорт шеберлері ауруханаға барып, балаларға көңіл бөліп қайтты. Вы видите, да, как наши уважаемые сотрудники полиции относятся к вам.
Осылайша тәртіп сақшылары мен аралас жекпе-жек майталмандары ауруханаға барып, балалардың жағдайын көріп қайтты. Полиция қызметкерлері жолдағы қауіпсіздік ережелерін айтып, тағы бір мәрте түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шыңғыс Қараул жеңіл атлетикамен айналысады. Жарыстан шыққан соң жаяу жүргіншілер жолымен өтіп бара жатқан уақытта көлік қағып кеткен. Қазір денсаулығы жақсы. Спортшының жетістіктері де аз емес. Денсаулығы қалыпқа келген соң спортқа қайта ден қойып, жеңіс тұғырынан көрінетіндігіне сенімді. Көңіл бөліп келген жандарға ризашылығын білдіріп, алғыс айтты. Осы спортсмендер келіп, бізді құттықтады. Бізге қалымызды сұрап, денсаулығымызды сұрап, бізге тілек беріп, сыйлықтар берді. Осыны ақсы жүргізгенізге рахмет. Спортшылар балаларға мотивациялық қолдау көрсетті, сондай-ақ күш жинап, тез сауығып, үйлеріне аман-есен оралуларын тіледі. Балаларға әкелген арнайы тәттілер мен сыйлықтарын да тарту етті. Бүгін біздің спорт федерациясы үшін айтулы күн. Себебі біз балаларға қолдау көрсетіп, көңілдерін көтеру мақсатында келдік. Шынымен де біздің қолдауымызды қажет ететін жандарға үміт сыйлап қолдау көрсетсек, біз үшін мәртебе. Жаттықтырушыларымыз өмірде қандай қиындық болмасын, оны жеңе білуді айтты. Мықты бол деген ұранымызбен біз оларды жігерлендірдік деп ойлаймын. Жыл басынан 100-ден аса бала жол көлік оқиғасынан зардап шексе, 16-сы қаза болған. Үгіт-насихат шарасының басты мақсаты жол апатына түскен бала денсаулығын оңалту мен жақсы көңіл күй сыйлау. Айта кету керек, мұндай профилактикалық алдын алу жұмыстары аймағымызда жиі өткізіліп тұрады. Ем алып жатқан балаға бір позитивтік көңіл күй сыйлау мақсатында спортшыларды алып келіп, одан кейін азын-аулақ жаңағы жол қозғалысын ережесін сақтау бойынша балалардың жолдағы тәртібі қандай болу керек, қандай да бір, яғни қателік сол балалардан кетті, соны тағы да бір айтып түсіндіру мақсатында біз осындай акцияны шешіп отырмыз. Игі шарада спортшылар балалармен тілдесіп, өз жетістіктерімен бөлісті. Ем қабылдап жүрген жеткіншектермен естелік суретке түсіп, мерекелік көңіл күй сыйлап қайтты. Шолпан Амантай, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай қаламызда республикалық оқу әдістемелік кеңестің отырысы өтті. Жиында еліміздің 17 өңірінен келген 126 қатысушы облыстық әдістемелік қызметтің жұмыс тәжірибесімен танысып, білім берудің жаңартылған мазмұны жағдайындағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Жергілікті филиалдар дайындық жұмыстарын жүргізіп, биылғы жылы бірде-бір мұғалім әлі курсқа бармапты. Елбасының жүз нақты қадам ұлт жоспары аясында орта білім жүйесіндегі мектептерді Назарбаев зияткерлік мектебінің оқыту деңгейіне жеткізу көзделген. Жаңа оқу бағдарламаларының ерекшелігі оның 21-ші ғасыр дағдыларын дамытуға бағытталғанында, яғни оқушылардың ақпаратты іздеу, талдау және интерпретациялау тәсілдерін білуі. Жиында белгілі болғандай, бүгінгі таңда еліміздегі мектептердің 30% жаңартылған білім беру мазмұнына көшкен. Бұл жердегі қаралатын мәселелердің барлығы осы жаңартылған білім мазмұнын енгізудің жағдайы, оның жаңа ағымдағы жағдайын талдау, соған байланысты алдағы қойылатын жоспарлар менен мәселелерді анықтау болып отыр. Бұл басқосудың мақсаты білім берудің жаңартылған мазмұны аясында заманауи педагогикалық әдістемелерді зерттеу және әдіскерлердің білім деңгейін арттырып, кәсіби шеберліктерін шыңдау болып табылады. Республикалық оқу әдістемелік кеңестің отырысына Астана, Алматы, Шымкент қалалары және облыстық қалалық аудандық білім беру бөлімдерінің басшылары, әдістемелік кабинет меңгерушілері және әдіскерлер қатысты. Кездесу барысында қатысушылар жаңартылған білім беру жүйесі жайында баяндамалар оқып, өз ойларымен бөлісті. Бүгінгі жиынға қатысқаныма өте қуаныштымын. Заманауи білім беру жүйесіндегі маңызды жайттарды талқылап, кәсіби біліктілігімізді шыңдай түстік. Жалпы ұстаздың білімділігі өскелең ұрпақ сауаттылығынан кепілі деп білемін. Қатысушылар сондай-ақ білім берудің тәрбиелік әлеуетін арттыру, оқушылардың адамгершілік рухани қасиеттерін қалыптастыру сынды құнды қасиеттер жөнінде сөз қозғады. Келесі кезекте жаңартылған оқу бағдарламаларын енгізу аясында деңгейлеп саралап оқыту атты шеберлік сыныбын өткізу жоспарланып отыр. Фатима Култаева, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 21-ші ғасыр білім мен ғылымның дәуірі. Абай Құнанбаев атындағы Саран гуманитарлық техникалық колледжінде 2-ші облыстық әлеуметтік педагогикалық инновациялар жәрмеңкесі өтті. Онда білім жүйесіндегі мектепке дейінгі мекемелерден бастап, техникалық және кәсіби білім беретін ұйымдардан инновациялық үлгідегі жобалар ұсынылды.
Бүгінгі күні қоғамның барлық тармағында инновациялық жобалар көптеп қолға алынуда. Бұл әрине білім беру саласына да қатысты. Саран гуманитарлық техникалық колледжінде осымен екінші рет ұйымдастырылған жәрменкеге 200-ден астам педагог қатысты. Басты мақсат ұстаздардың шығармашылық қабілетін шыңдау, білім беру саласындағы инновациялық жобаларды көбейту. Биылғы жәрменкенің ерекшеліктігі біздің қатысушыларымыз Ақмола облысы, Семей облысы. Жан-жақты. Біздің жәрменкеміздің мақсаты педагогтың жетістігін көрсете білу. Оны жариялай білу. Елбасы айтқандай, педагогтың статусын көтере білу. Ең бірінші, бұны біз өзіміз колледжімізде, өзіміз ұстаздар қолданамыз. Біз әрине басқа педагогтың барып жобасын қабылдауымызға болады. Бұл жер айырбас идея, айырбаста орта. Бұл жерде әркім өзінің жетістігін жай көрсетіп кетіп қалмайды, біреуден ерекше жоба қолданады. Жәрменкеде жыл сайын білім саласындағы жаңа және озық жобалар көрсетілді. Сондай-ақ арнайы көрмеде жұрт назарына ұсынылды. Жәрменкенің әрбір қатысушысына өзінің идеясын жүзеге асыруға және жұмыс тәжірибесіне бағалауға үлкен мүмкіншілік берілді. Бұдан өзге ниет білдірушілер педагогтар мен әдіскерлердің берген шеберлік сабақтарына да қатысты. Жәрменке қатысушылары кәсіби білім беру ұйымы мектепке бет бұра отыра сапалы білім жүйесін орнататынына сенімді. Колледж бұл кәсіби мамандық беретін жер ғой енді. Ал осылардың өзі біздің мектепке қарай бет бұрыс жасап отыр деген сөз. Бұл өте жақсы нәрсе. Онымен бірге біздерде кәсіпкерлер, тағы басқалар, әлеуметтік орталар осыларды әсер етіп отыр. Онсыз біздің жақсы сапалы білім беру жүйесі орнамайды деп есептеймін. Осы уақытта бәріміз бірлесе, ата-ана бәріміз бірлесе отырып, оқушыларымызға болашағына осындай ықпал жасайтын болсақ, мұғалімдерге көмектессек, олардың статусын жаңа жоғарылатылса заңды түрде, мен айтам, алынбайтын қамал жоқ дейді ғой, бәрін істеуге болады. Сондай-ақ жәрменке аясында ресейлік оқу орындарымен онлайн түрде тілдесу мүмкіндігі де болды. Отандық пен көрші елдің педагогтары өзара тәжірибе алмасып, идея ұсынды. Қатысушылардың барлығы арнайы сертификаттармен марапатталды. Ауқымды шара келер жылы да жалғасын табатын болады. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.